Сәлем достар, бүгін сіздермен тәуелсіздік ұрпақтары гранты жайлы толық ақпарат беретін боламын, және қандай құжаттар қажет, қайда өткіземіз, қалай жасаймыз, кімдер қатыса алады, жалпы осы туралы ақпарат беретін боламыз. Және де осы жыл соңында 2025 жылы ең көп болып жатқан аймақтық тәуелсіздік ұрпақтары гранты, қай жақта қандай гранттарға үлгеріп қаласыз, қазір сол жайлы айтатын боламыз. Маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар, және де сұрақтарыңыз болса, немесе жақсы тілектеріңіз болса, комментарийге жаза кетіңіздер. Маған тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше кеттік. Тәуелсіздік ұрпақтары гранты бұл мемлекеттік грант, яғни гранттар өзі үшке бөлінеді. Әлеуметтік грант үшке бөлуге болады. Әлеуметтік грант мемлекет тарапынан берілетін грант және жеке қорлар тарапынан берілетін грант деп үшке бөліп қарастыруға болады. Соның ішінде мемлекеттік грантқа жататын тәуелсіздік ұрпақтары гранты. Тәуелсіздік ұрпақтары грантының өзі екіге бөлінеді. Аймақтық грант, яғни әр аймақта, әр қала, облыста жеке-жеке өткізіледі. Оның суммасы 3 миллионға дейін болады. Әртүрлі суммада болады. Ал мемлекеттік тәуелсіздік ұрпақтар, республикалық тәуелсіздік ұрпақтар гранты бұл бүкіл Қазақстан бойынша, бүкіл аймағы бойынша жүреді. Ол жерде грант суммасы 3 миллион теңгеге дейін, 3 миллион теңге болады. Жалпы шарттары аймақтық пен республикалықтың шарттары өте қатты ұқсас, кішкене ғана өзгешеліктер болуы мүмкін. Оны әр аймақтың өзінің ереже стандарттарын шығарып отырады. Кімдер қатыса алады? Қазақстан Республикасының кез келген азаматы қатыса алады. Сосын 14 жас пен 35 жас аралығында, кейбір аймақтарда 18 жас. Ал бұл біз айтып жатқанымыз бұл республикалық тәуелсіздік ұрпақтар гранты. 30 жоба бөлінген, 3 миллион теңгеден қарастырылған. Сосын бағыттары кез келген бизнес түрімен емес, осы 6 бағыт бойынша қарастыратын боласыздар. Ғылым бағыты, мәдениет, ақпараттық технологиялар, бизнес, медиа және волонтерлік. Яғни сіздің жазып жатқан бизнес планыңыз қай бағытқа жатады, соны жаза кетуіңіз керек. Осындай бағыт бойынша, мысалы, сіз бизнеспен айналысып бір сауданың бір түріне жататын болса, онда сіз жазасыз бизнес, бағыты бизнес, осындай өндіремін деген секілді жазсаңыз болады. Немесе мәдениет саласында болса, өнер бағытында болса, соны жазып, қандай бағытта сіз көрсетіп жатсыз, бизнес ашқалы жатсыз, соны жазасыз, бағыты мәдениет деген сияқты жазып қоясыз. Осы 6 бағыттың біріне сай келу керек бизнес пландарыңыз. Сонымен қатар өтінім беру мерзімі мен тәртібі. Бұл республикалық грант жобасы бойынша 2025-тің 16 маусымынан 18 тамызына дейін қабылданды. Қабылдау осы почта арқылы жүрді, және де байланыс телефон номерлері осы. Келесі жылда қатысатын болсаңыз, сіздерге бұл пайдалы ақпарат болады деп ойлаймын. Қазіргі таңда бізде жүріп жатқан аймақтық гранттар, міне, данный момент бізде қазір болып жатқан аймақтарды көрсетіп қойдым. Орал қаласынан Шымкент қаласы 1 қазанға дейін, Орал қаласы 500 мың теңге ойнатады. Айттым ғой, жаңа аймақтықтарда әртүрлі бағада болады, суммасы берілетін. 14 пен 34 жас аралығында 500 мыңнан 30 қазанға дейін өтінім бере аласыздар. Өтінім бересіздер, іріктеуден өткен адамдар онлайн немесе офлайн қорғауға шақырылатын болады. Алматы облысы 14-34 жас аралығы 1 миллион теңге береді, қабылдау 10 қазанға дейін. Ақтөбе қаласы 1 миллион 300 мың теңгеден береді, 18-34 жас аралығы 3 қарашаға дейін қабылдау болады. Жалпы керекті құжаттар тізімі, өтінім беру үшін келесі құжаттар талап етіледі. Мысалы, конкурсқа өтінім беру үшін бірінші қосымшаны PDF форматта толтырасыздар. Ол жерде өздеріңіздің жеке данныйларыңыз тұрады. Екінші қосымшада сіздің жобаңыз жазылады, бизнес планыңыз. Сосын үшінші документ, ол сізде презентация болу керек, немесе 1 минуттан аспайтын бейнеролик болу керек. Басында өзіңізді түсіресіз, сосын бизнесіңізді көрсетсеңіз болады. 1 минуттан аспайтын болу керек. Презентация 10 слайдтан аспайтын болу керек. Шығындар сметасының жобасы, яғни сізде қандай кіріс шығыс бар, жаңағы қандай товарлар сатып аласыз деген сияқты жалпы ақпараттардың барлығын кіргізесіздер. Зияткерлік меншік туралы мәліметтер, яғни сізде патент дейді ғой, былайша айтқанда, сондай болса, оны көрсетесіз. Егер ондай жоқ болса, көрсетуі міндетті емес. Жеке куәлік немесе туу туралы куәліктің көшірмесі Каспийден алып сала салуға болмайды, кәдімгі оригиналын PDF форматта сканерлеп салатын боласыздар. Сонымен қатар, мына жерде түсіндіріп өтейін, бірінші, екінші қосымшаларда түсінбеген болуларыңыз мүмкін. Бұл міне бірінші қосымша осындай болады. Негізі оны сіздер осы ереже бар, Google-ға жазып қарасаңыздар, сайтта ережелері тұрады. Сол жерден қарастырсаңыз, тәуелсіздік ұрпақтарының жалпы ережелері қарастырылған, конкурсқа кімдер қатыса алады, қандай бағыттар қатыса алады, оған талдаулар жүргізілген. И төменге түсе берсеңіздер, сол талдаулар қандай балдық жүйемен, комиссия қалай сіздерді конкурстан өткізеді, қандай критериялар қаралады, барлығы осында көрсетілген. Және де міне бірінші қосымшасы
екінші қосымшаның үлгісі, үшінші қосымша үлгісі, барлығы осы Google'дан ережелер сайтына кіріп аласыздар. Кез келген гранттың түрінде осылай іздеуге келеді. Немесе сіздер менің неме қатыссаңыздар болады. Осы 15 қазан күні алғашқы курсым шығады, осы гранттар жобасы бойынша, және де гранттармен қоса сіздер не де үйренесіздер? Онлайн табыс табу, әртүрлі үйде отырып қызмет түрлерін, мысалы жұмыссыздыққа тіркеу, пособиялар алу, әртүрлі осындай жобаларға қатысу арқылы сіздер табыс таба аласыздар. Клиентке қызмет көрсетесіз, немесе өзіңіз гранттарға қатысасыз. Жалпы осы жобаларды қатысқыңыз келсе, үйреніп алғыңыз келсе, осындай ережелер құжаттарымен сіздерге дайын жеке-жеке папкаларға салып беретін боламын. Мысалы, бір грант 5 миллион гранты, 10 миллион, 20 миллион гранты, 400 МРП гранты, әртүрлі жеке қорлар, Coca-Cola гранты, әртүрлі гранттардың барлығы, қандай гранттар бар, барлығын мен жинап саламын. Жалпы ережелері, кімдер қатыса алады, қандай құжаттар керек, және құжаттарыңыздың дайын үлгілері, бизнес-план қалай жазамыз, бизнес-планның дайын үлгісі барлығын салатын боламын курсқа. Және де қосымша ақпарат ретінде онлайн үйде қызмет көрсету үшін болатын сабақтарды да салатын боламын. Қаржылық сабақтар, әртүрлі қосымша бонус сабақтар да өте көп болатын болады. Алам дейтін болсаңыздар, өте қолжетімді бағада шығарамын. Астында номер қалдырам, сол жаққа жазып, курс жайлы білгім келеді десеңіздер, мен сіздерге толығырақ ақпаратты жіберетін боламын. Және де курсты алғаннан кейін менімен бір ай бойы кері байланыста кез келген сұрақтарыңызды қою арқылы ары қарай дамытсаңыздар да болады. Жалпы өз-өзін 10 есе 100 есе ақтап алатын курс деп ойлаймын. Келіңіздер, маған осы каналға да тіркеліп қойыңыздар. Пайдалы ақпараттарды осылай шығарып отырамын. Керек мәліметтер болса, жобаларды осында YouTubeқа да салып отыратын боламын. Маған тіркеліп, қолдау ретінде өз тілектеріңізді немесе сұрақтарыңызды комментарийға жаза кетіңіздер. Рахмет.